намайды кіндігін айналдыра сағат есіне солай айландырып жаққа. Қаттырақ басып кішкене, қаттырақ ішінен. Қызығының көтеріп тұрған. Микрош, жаным, келе қой, сұрасы түшіп жер. Жаным, мен түсі түшпесең, ем қабылдамасаң жазылмайсың қой. Емделі көңде жазылғанда келмейді. Не болған саған? Температура сағанша? 38-ден асып тұр. Дәрі бердік. Енді май жағып отырмас, көмектесетін шығар. Микрош, жаным, ішіп жерші. Тамағыңды ауырмайды сосын. Кел. Ішпейм дедім ғой. Не болған саған деді? Қырсық баш енді. Ол Дженниферді сағынды. Ал сен оны қоп жібердің. Мен одан кешірім сұрадым. Үйге қайтып кел дедім. Бірақ ол мен тыңдағысы да келген жоқ. Дженнифер, бұл үйге енді қайтып келмейді. Не істесең де сол істе. Мен бәрібір сүт ішпеймін. Дженниферге Сабина ауырып қалды деп айт. Ол келеді, міндетті түрде келеді. Келмейді ол. Үй! Осы сенің де сырыңдеп барлығы. Ауырып қалды әлекей. Тұра әкенге тапқан қасасының ғой қырысы. Өлтіріп болатын болдың ғой бұра мені. Өлтім ғой лездеймен сені. Кетті. Қалай, жақсы ойнадың ба? Сүт беріңдерші. Ше қой. Арғырты жаға бер. Ұзақты жеп, тамағы ауырып, қызуы көтеріліп жатыр. Қырсығып дәрішкісі кеп. Мен қалай айтсам екен, а? Дженнифер, ақымақ болдым, кешірші мені. Мен үшін емес, Сабина үшін. Менің кесірімнен бала ауырып қалып. Я білем, бәріне мен кінәлімін. Амансыз ба? Қалайсың әмін? Жақсы. Қайда ол? Түргі бөлмеде.
Дженнифер. Кім саған ауруға рұқсат берді, айтшы маған? Мен өзім әнде ауырып қалдым. Ауруға болмайды. Есіп тұрсың ба? Сен ауырсаң маған кім көмектесет? Енді ауырмайтын болам. Қолыңызды алмаңызшы. Сонда мен тез жазылып кетем. Маған ертек өліп берсеңіз, қалай болады? Жарайды. Ерте-ерте-ертеде әдемі кішкентай ханшайым болыпты. Оның сұлу әпкесі дана да ақылды әжесі болыпты. Және ақылды, сымбатты, батыл ханзада ағасы болыпты. Олар барлығы үлкен әдемі сарайда өмір сүрген. Ал бұл ертегіде сен кімсің? Менің бұл ертегіге ешқандай қатысым жоқ. Неге? Өткені мен басқа ертегіденмін. Сен ұйықта, демал. Мен сен қасында бола тұрам. Келістік пе? Кетпейсіз ғой. Жаңалықтар басталды. Жарайды. Көп рахмет. Мен жүрейін. Дженнифер! Дженнифер, түн жарында қайда барасың? Жаңбырды бастап кетті. Қаласыз? Жоқ, мен қалмайым. Онда мен сені шығарып салайын. Керек емес.
Болды. Ары қарай мен өзім. Дженнифер. Керегіміз. Бұларыс болды. Қалай, қызықты кет? Өте қызық. Иә, бір ғана сүттен қаншама өнім шығады дейсің. Енді олардың қалай жасалу жолында білетін болған кішкене де болса. Сүт деген береке ғой жарықтық. Дұрыс айтасыз. Касымыч. Қайы? Қалай ойлайсың? Менен жақсы сауыншы шығады ма? Қандай? Мынандай сауыншы шығады. Бұқтың ба? Кәне. Шығын. Ия. Жайылы үсті орнықты аппақ бөстек. Кентіні сомыраулы алшан төстек. Отты көз, қамыс құлақ, шоқпар кекіл. Азулы, күректісі, біткен көстек. Жақсы ма? Жақсы. Енді мұнан бәрін жаттау керек. Жарайды. Онда мен сені 25 күш кабинетте тосып отырмын. Азулы күрек тісі біткен көстек. Жақсы. Амина, не істеп отырсың? Мен жазып жатырмын бағлан, менің уақытым жоқ. Уақытым жоқ? Бұған жазу. Сендер не істеп жүрсіңдер? Елдерінде сүртіп қойыңдар. Кетші әкімнің баласы. Әкім баласы, иә. Баласы ма? Сәлем. Сәлем. Қалайсың? Онша емес. Не болды? Савина ауырып қалды. Түнімен ұйықтаған жоқпыз. Шаман болды ғой. Немен алып жүр? Білмеймін әлі. Сәлем. Амина. Қалайсың? Біз сөйлесіп тұрмыз. Көріп тұрмын сендердің сөйлесіп тұрғандарыңды. Бағлан, сен... Сен бізге кедергі жасап тұрсың. Баршы. Жарайды. Есе жолдың ортасына тұрып алған не есе? Басқа жол таппадың ба? Есе атаммен қалай-қалай сөйлесесің, а? Қойыңдар. Баш тұныш тұрған адаммен жағаласпай, а? Барам ба, бармайым ба, өзім білем, түсінің ба? Әйтпесе мен сен. Әйтпесе не болады? Сындырам. Сен ой, бірге. Есе өзі. Олай дей жасап жатыр, қой. Сен аузыңды жапшы. Түк көрмеген бейшара. Не дейсің? Не дегенді естідің? Ей, сен тіліңмен жағыңа сүйене берме. Сен бергеле. Мен саған әлі көрсетем. Ей, қойдым саған. Барлығын бағлан бастады. Не болды сендерге? Ей, не болды? Есіңе болған жоқ. Жүріңдер директордың алдына. Директордың алдына. Шығыңдер. Көресіңдер әлі. Жүр, жүр. Ей, жүр. Сендер сабақтарың амандар. Тағы бұлдырдың ба? Кір. Коридорға шықсам, мынау. Екі үш. Бұса шенді, е. Жерет, жерет енді, бұл жерема бұл штез, е.
сосын звондайсың. Давай, давай, давай. Коридорға шықсам, мына екі шөже құрас. Бір-бірімен төбелесіп жүн жеп жатыр. Бұларды білмеймін, қалай тәрбиелеу керек? Еремей, жарай, мен бәрін білемін, давай. Бара бер, бара бер. Еш жабасаш. Бір кеш бағам. Барып жақсылап әбеттені бұл, сосын кіресің маған. Апай, әменің еш кінәсі жоқ. Саған кім сөз берді? Бұл давай-давай Маша түседі. Сабағыңа бар деймін саған. Кейін сөйлесем мен сені, мен емінің бәлем бітіріп олайын. Болды, бар давай. Қыз, тоқта. Берге бер. Білем сеймін. Тағы не білдірдің? Бұл сен тексеретін күн болама болмайым, а? Барлығын шынымен де бағалан бастады. Шырағым, сен бағалама жаба бермейш бәріне? Бәрін білдіре бағалан, бағалан деп өлсен. Әбден тойдырдың бәрі, бар ғой е? Не жеден тойын сенен? Давай, отыр. Мә. Құста анан. Мә. Алын ақ тұрсын. Бол, бол, бол тез. Ай, майыспай отыр деймен саған тез. Жаз. Не жазайын? Не жазайын? Кітап жаз. Түсініктемеңді жаз. Түсініктеме? Иә, түсініктеме. Не деп жазайын? Бағлан маған күнде тиседі, тисе береді, тисе береді. Себепсіз итереді, намысыма тиді деп жазайын ба? Қыз. Тіпті жүрген адамға ешкім бе тиіспей түсіндің бе? Бәлем бәрі сен өзіңнен түштем түштем еді. Ол маған түгі жоқ бейшара деп айтты. Шірекен рас қой. Жаз деймін саған. Давай, давай. Уақытым жоқ сөйлемес алғасып отыратын. Жаз. Сосын есіңде болсын. Менің кабинетімде дауыс шығармай шырағым. Сіз шындықты көтермейсіз. Ойбай, шындықты көтермеймін бе? Сен маған не ақыл үйретейін дедің бе? Мүмкін сен мына менің орнымда отырарсың, ә? Сөйтіп мына мектепті басқарарсың, ә? Басшы әділ болу керек. Ойбай, ойбай, мен айтып отырғанын қара. Сонда мен әділ емеспін, ә? Осы әжең екеуің сүмің деп келіп, мен жерде сораларыңа жылаған кезде мектепке алыш-алыш деп бекер алған екен сендер. Жақсылықты түсінбейтін. Бұл сіздің жеке меншік мектебіңіз емес. Айғайлама деймін саған, айғайлама. Көзіңді бақырайтпа, түсіндің ба? Жарылып кетсең де. Бұл мына мектеп деп, мына бүкіл ауылдың бәрі де, мына менің меншігім ал. Қайтесің? Түсіндің ба? Сондықтан да мен не айтсам да сол болады, шырағым. Давай жаз. Жазбай. Жазбайсың? А? Тіптен жақсы. Бопты онда. Онда бүгінен бастап сен мектептен қуылдың. Мектеп саған жалық. Түсінікті ғой, ә? Түсінікті. Мен әліп тірген жоқым, тоқта деймін саған. Амина! Ол не деді? Не десің? Әдеттегідей. Бірақ қазір тіпті мектептен шығарып жіберді. Перизатын айтам ба? Сиыр соғанда саусақтарымен зуылдатып тұрмын. Лаң жағылған саусақтарымен.
Міне, мұнда біз бұзауларды ұстаймыз. Әдем мен. Түрлерінай. Ей, кел мұнда. Істеріне қарамаспан түрлер сондай сүйкімді. Кел мұнда. Бұқаларды қайда ұстайсыздар? Бұқаларды бөлек қоймада ұстаймыз. Бізде фермада екі ақбас бұқа бар. Қалай екі ақбас бұқа? Екі тау бұқа. Сондай екі тау бұқа мұна жақтағы барлық сиырларды. Солай ма? Мұнысы қызық екен. Иә. О, Касымыч. Міне мұнда кешегі толған бұзау. Кешегі толған бұзау менің көзім алдында. Тұрмай. Бұқа ма бұл сонда? Иә, бұқа. Маржан. Ертең өскеннен кейін ана екі бұқаға көмектесетін болады. Қасымыш, оған ат қойылған жоқ қой? Тұра тұр. Мен саған жолымды бердім. Ал кәне. Атай қой. Мен? Ойлан. Мәссаған. Жасик болсын. Анисы бар. Жасулан. Жасулан. Ани? Қазымыз жасулан бола берсін. Түрі ұқсайды екен. Мен жасуландан барып түйін сұрақ берейдім. Мен онда сұп қоймасында болам. Қазымыз. Жасулан. Жасулан, жасулан. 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 Эй, жасулан. Жасулан. Бірақ жасыланға қарағанда ақылдырақ бол. Түсіндің бе? Алло, жаным, қалайсың? Я, не істеп отырсың? Мен әндерім ұнадым саған? Я. Я сен үшін жаздым ғой. А, жарайды. Жақсы. Ей, болды. Тұр, тұр. Не істеп жасың, а? Ей, тұр де. Тұр. Не масқара мынау? А? Кәне, екеуіңді алдыма түсіңдер. Жүр. Сен де жүр. Жүр. Кейде оған жанымда шық кетеді бар ғой. Тегі бұл есімді білмей жанағарарды. Сүт қайда сақталады деймін. Ойбай! Айда аспанға шығарып тұрған есімін. Ей, сұтана жақтана қоймада сақталады тоңаз қышта. Ожа, оны сосын ана машиналар алып кетеді, сұттасайтын магазинге алып кетеді. Кебірлер үйіне, кебірлер сатып та жатады, кейгезе бұзылып та жатады. Ой, ана қалада машина келем дегенше жартысы ашып кетеді, оны үйті әдемілеме ақ қойсайш. Иә, кейде сөйтіп сұрапта болып жатады. Содан екен ғой жасуаның жеке зауыт ашқысы келіп жүргені. Амина! Амина, Адим! Амина, тоқтасай шынды! Амина, не болды? Жылан кешірші мені. Мен тағы да бәрін бүлдіріп тастадым. Не болып қолды айтсай шынды?
Ана әкімнің баласы Бағлан бар ғой. Я. Маған тағы да тисіп, тегі жоқ бейшара деп айтты. Бағлан, жылама. Жылама шынды. Арғырай не болып? Сосы мен оны сөмкемен ұрып жіберді. Дұрыс дегенсің. Сол үшін директор мені мектептен шығарып жіберді. Не істейміз енді жасұлан? Біз шаршы, мен қайтадан бәрін бүлдірдім, ұятқа толдырдым. Ештеңе етпейді. Сен бәрін дұрыс дегенсің. Қалғанын өзім шешем, жүрей ме? Жыламайын. Сіздің басқа жұмысыңыз жоқ па? Қаршадай қызда неңіз бар? Ол сізге соншама не істеп қойды? Тише, тише на поворотах. Абайға стучаться надо. Сосын сен маған айғайлама. Сен түгіл маған мен туған байымды айғайламай, түсіндің бе? Қарсынан. Аминаның ешкімі жоқ деп жүрсіз бе? Мен тұрғанда оған ешкім тиісе алмайды. Ойпырмай. Ал сіздің балаңыз тәрбиесіз. Не? Сен менің баламда шаруаң болмасын, түсіндің бе? Сен ұрғырғың кеткен, сұртың бұлтың кеткен қарындасын дұрыстап алдым мен. Не дедің өзің? Тағы да сондай естейтін болсам, өзіңізден көріңіз. Тұрсың қайтам, сіздің жалын шығыра сен албасын. Ішіңді қойсаң бар ғой, аузын тіріп-тігіп тұрсаң, түсінің бәр? Түсінің бәр? Әй, кетші, әй. Сіздің жамасындары. Әй. Адам бәр үшкінесін. О, жасылан қалайсыз ба? Дженнифер немден кетіп қалды? Сұрамай қойшы. Не болды? Ақмақтық жасап қойдым. Шығып, ренжітіп қойдым ғой деймін. Ол енді мені кешірмейді. Бәрі әкімнің кесірі. Қанын шығып қойды әбден. Айтқанымды істемесең, бизнес планыңды бермесең, қыздарыңды интернат қалып кетеді деп қорқытады. Мәссаған. Мәселе қайда жатыр десеңші? Ол сонда сенің бизнес планын тартып алып, ақшаның бәрін қалтасын салмақшы екен қой, ә? Ауылда завод жоқ, жұмыс жоқ. Мақсат сенде қылмыстық кодексі бар ма? Оны айтасың. Бар ма жоқ па? Бар. Бер. Бермеймін. Мен саған керек дедім ғой. Не болды? Не болды? Ұрсандыш, ұрсандыш. Тартса яғынды! Я, ұра бір, не болды сендерге? Отырши. Жасылан. Сен сенде ойланым істе, Жасылан. Әне күнгі туған бұзау бар емес пе? Жасылан. Жасылан. Әй, қоймадым да ғой. Не? Соның қазір іші кетіп отыр. Аузына дәрі құйдық, вакцина ектік, қорықпаңдар. Ары кетсе бір екі күн, суы тоқтайды ол. Барлық бұзау судан өтетін шығар, иә? Міндетті түрде. Бірақ сүтінде жақсы ішіп жүр. Иә. Иә. Соның кейін, анау үшінші қатардағы қызыл қасқа сиыр бар емес пе? Иә, иә. Сол ақсақ қапты ғой. Ол неге ақсаңдап жүр? Аяғына бірдеме шыққан ау деймін соны. Жоқ. Ұрып алған тәрізді. Беті жар екен. Мен жұқалып дәрі жағып қойдым. Соны ертең ұмыттырмаңдар, жарай ма? Иә, ертең бақылап көрейік. Дәрі жағып қойдым. Иә, уайымдамаңыз. Айтпақшы, мен саған халат әкелгем, оны кетіппін ғой. Қалай халат? Маржан, қойшы, не қылайын деп жүрсің? Осын сен киесің, сосын екеуміз көшеге шығамыз. Ай, бәсе, бәсе, сондай бір амалдарың бар шығар. Бұл фермада мен ғана жалғыз бойдақ қыз едім, енді сен қосылдың. Я қасымыз. Рахмет саған. Қалайсыздар.
Таңдайым кеуіп кетті. Суыңыздаршы. Сәлем. Шай, шай. Есіздіңіздер ме? Нені? Жасылан бизнес планынан бас тартыпты. Тіпті мені кемес депті. Қалай сонда? Секрет айтуға болмайды. Күш шай. Ой, секрет секрет деп қалдың ғой, айтсаңшы. Әкім Жасыланның бизнес планын тартып алған. Не дейді? Қалай тартып алған? Солай боларын мен біліп ақ едім. Ақырында ақшаны қалтасына салады. Ақша да жоқ, тас та жоқ, зауыт та жоқ. Авитаминоз. Амнезияның көкесі деген осы болады. Түсінбедім, Касымыч. Түсіндіріп айтындаршы, қалай? Мұна әкім бар емес па? Тұрсын. Мен мұны баяғыдан білем. Ал, мұның әкесі? Бұрынғы әкім Баймақановтың кезінде оның орынбасары болған. Ол сол кезде ақшаны жақсы көретін. Және ақша үшін ешкімді аямайды. Жасылан не дейді? Жасылан не өшеді? Демей, ала берсін деп отыр. Қош жынды ма? Менің ойымша, әкім, оның бәрін жақсылап ойластырған сияқты. Жасыланға шу шығаратын болсан, қыздарыңды интернатқа жіберем. Шешең болсам мүгедек, өзін алқашым деген ойым. Сөйтіп үндемей отыр. Несесек болады? Қасымыш. Енді мұна түн өртесінде не істей қойымыз? Одан да таңертең бәріміз жиналайықты, содан бір әрекет жасармыз. Сөйтейік. Келістік пе? Сөйтейік онда. Солай болсын. Сөйтейік. Жүр онда, жан, мен сені үйіңе шығарып салайын. Жақсы, Қасымыш. Жақсы, жақсы. Жарайды. Жүр. Абайланды жүр. Субтитры сделал DimaTorzok.